Сәлеметсіздер ме? Сіздермен мен тарих пәнінің мұғалімі Әуесбаева Майра Абдракимовна. Құрметті білім алушылар, Қазақстан тарихы пәнінен ұлттық бірыңғай тестілеуге келетін сұрақтар мен жауаптарға талдау жасап көрсетемін. Бірінші сұрақ: Қазақ хандығының астанасы болған қала? Жауабы: Сарайшық. Енді осы қалаларға талдау жасайық. Баласағұн Шу алқабындағы ежелгі қала. Әр кезде батыс түрік қарлұқ қағанаттарының, Қарахан, Қарақтай мемлекеттерінің астанасы болған. Қала 15 ғасырға дейін өмір сүрген. Сарайшық орта ғасырлық қала. Атыраудан 40 шақырым жерде Жайық өзенінің оң жақ жағасына орналасқан. 13-14 ғасырларда Ноғай ордасының Қасым ханның тұсында Қазақ хандығының астанасы болған. Отырар, ежелгі атаулары Тұрарбан, Тұрар, Тарбан, Парап, орта ғасырлық қала. Сырдарияның орта алқабында темір жол станциясынан солтүстік батысқа қарай 7 шақырым жерде орналасқан. 5-15 ғасырларда маңызды сауда, ғылым білім орталығы болған. Сүткент орта ғасырлық қала. Сырдарияның сол жағалауында Қаракөл сайында орналасқан. Тараз, ежелгі атауы Талас, орта ғасырлық қала. Қазіргі Тараз қаласы көне Тараз жұртына орналасқан. 6-8 ғасырларда ірі сауда және қолөнер орталығы болған. Қала 13 ғасырдан бастап құлдырап шағын елді мекенге айналған. Екінші сұрақ: Отырардағы 14 ғасырда белгілі сәулет ескерткіштерінің бірі болып табылатын кесене? Жауабы: Арыстан баб. Енді осы кесенелерге талдау жасаймын. Көк кесене Ақ Орданың орталығы болған Сығанақ қаласының маңында орналасқан. Төменарық кентінің солтүстік батысында 8 шақырым жерде орналасқан бір күмбезді кесене. Алашахан кесенесі 14-15 ғасырлар арасындағы сәулет өнерінің басты бір ескерткіші. Күмбез Ұлытау ауданындағы Қаракеңгір өзенінің оң жағасында орналасқан. Арыстан баб кесенесі көне Отырар қаласының батыс жағында 3 шақырым жерде Сырдария өзеніне жақын орналасқан. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі 14-15 ғасырлар аралығында Әмір Темірдің бұйрығымен сәулет өнерінің тамаша бір үлгісі. Жазба деректерге қарағанда кесенені салуға Әмір Темір 1397 жылы бұйрық берген. Жошы хан кесенесі Қарахан дәуіріндегі сәулет өнерінің айқын бір үлгісін сипаттайтын ескерткіш. Жезқазған қаласынан 45 шақырым жерде Кеңгір өзенінің сол жақ жағасына орналасқан. Үшінші сұрақ: Құрбанғали Халидтің еңбегі? Жауабы: Тауарих Қамза. Ал енді осы еңбектерге талдау жасаймыз. Ақбілек Жүсіпбек Аймауовтікі, Сұлушаш Ботагөз Сәбит Мұқановтікі, Тауарих Қамза Құрбанғали Халидтікі, Қартқожа Жүсіпбек Аймауовтікі. Және осындай еңбектерді жаттап аламыз балалар. Көкшетау Сәкен Сейфуллиндікі, Құлагер Ильяс Жансүгіровтікі, Азамат Азаматович Бейімбет Майлиндікі, менің құрдастарым Саттар Ерубаевтікі, Өмір мен өлім Ғабиден Мұстафиндікі, Құралай сұлу Иса Байзақовтікі, Жұмбақ жалау Сәбит Мұқановтың еңбектері. Төртінші сұрақ: 1822 жылы Спиранский жасаған және Ресей императоры 1 Александрдың жарлығымен бекітілген құжат. Бұл Сібір қырғыздары туралы жарғы. Енді осы жарғылар қай жылдары бекітілді, сол туралы мағлұмат алыңдар. Орынбор қырғыздары қазақтар жөніндегі ереже 1824 жылы бекітілді, ал жүзеге асқан жылы балалар 1844 жылы. Жетісу және Сырдария облыстарын басқару туралы уақытша ереже 1867 жылы 11 шілдеде бекітілді. Түркістан өлкесін басқару және онда жер салық өзгерістерін енгізу туралы ереже 1886 жылы 2 маусымда. Ақмола, Семей, Жетісу, Орал, Торай облыстарын басқару туралы ереже 1891 жылы 25 наурызда. 1868 жылы 21 қазанда балалар
Орынбор және Батыс Сібір генерал-губернаторлығындағы дала облыстарын басқару туралы уақытша ереже бекітті. 5-ші сұрақ. Қарлұқтардың еліне 25 қаламен қоныс болған туралы айтылған дерек Хулут әл-Халам. Енді осы еңбектерге талдау жасап көрсетемін. Диуан Лұғат ат-Түрік Махмуд Қашқаридің 3 кітаптан тұратын түрік тілдерінің сөздігі. Бұл кітап түрік дәуірінде өмір сүрген түрік тайпалар сөздерінің жиынтығы. Ақиқат сыйы Ахмет Югенекидің дастаны халықты инабатты болуға, адал өмір сүруге, арамдықтан аулақ болуға шақырды. Масғұт кестелері өзбек халқының данышпан перзенті астроном, математик, геолог, философ, филолог, тарихшы және этнограф, дәрігер және ақын Әбу Райхан Мұхаммед ибн Ахмед Берунидің Масғұт кестелері делінетін кітаптың толық аты Әл-Канон әл-Масғуди фил Хая уәл Нуджум. Ол 1030 жылы жазылып аяқтаған 11 бөлімнен құралады. Хулут әл-Алам әлемнің шығыстан басқа дейінгі шегі туралы кітап. Парсы тілінде жазылған тарихи географиялық шығарма. 982-983 жылдары Орта Азияда жарық көрген. Авторы белгісіз. Құттыбілік Жүсіп Баласағұнидің 11 ғасырға дейінгі түркі тілді халықтардың қоғамдық ой санасында орын алған терең мазмұнды ғылыми еңбек. 6-ші сұрақ. 1950 жылы республикаға сырттан келушілердің саны артуына әсер етті. Жауабы тың және тыңайған жерлерді игеру. 7-ші сұрақ. Оқиғаларды дұрыс сәйкестендіріңіз. Азамат соғысы балалар 1918-1920 жылдар аралығы болды. Бұның жауабы В. Әскери коммунизм саясаты, азық-түлік салғырты енуі 1919 жылы болған. Индустрияландыру балалар 1925 жылдары басталды. Бұл кезде Қазақстан шикізат көзіне айналды. Өйткені бізде өзіміздің шикізат көздерін өндіретін үлкен завод фабрикал болған жоқ. Сондықтан сырт елдерге шығарылды. Жұмдастыру 1932-1929-32 жылдар аралығында болды. Бұл жерде бай шаруа қожалықтарын тәркілеу, аштық және көтерістер болды. Байларды тәркілеу бұл балалар 1928 жылда болды. Сонымен нұсқасы, нұсқасы 1В, 2Б, 3А. 7-ші сұрақ. 19 ғасырдың 50 жылдары Алатау қырғыздарына сапарында олардың тарихын, этнографиясын және халықтық поэзиясын зерттеп, Манас дастанын жазып алған ғалым, шығыстанушы. Жауабы Шоқан Уәлиханов. Енді осы ғұламалардың өмір кезеңдерін жаттап алыңдар. Ыбырай Алтынсарин 1841-1889, Шоқан Уәлихан 1835-1865, Достоевский 1821-1881, Құрбанғали Халиди Аягөзи 1846-1913 жылдар аралығында өмір сүрді. Қазақ халқының тарихын, әдет-ғұрпын, ауыз әдебиеті мен мәдениетін зерттеуші болған. 1910 жылы Халидидің Тауарихи, Хамси, Шарки, шығыстың 5 мемлекетінің тарихы кітабы жарық көрді. Кітапта ұйғырлар, өзбектер, қазақтар, монғолдар тағы да басқа халықтар туралы жазады. Басым бөлігі қазақ халқының тарихы, этнографиясы, мәдениеті және әдебиетіне арналған. Потанин 1835-1920 жыл аралығында өмір сүрді. 9-ші сұрақ. 8-ші ғасырда қарлұқтардың Жетісуға қоныс аудару себебі. Жауабы ұйғырлардан жеңілуі. 10-ші сұрақ. 1937 жыл қабылданған тарихи құжат бұл. Жауабы Қазақ КСР-ның Конституциясы. КСРО Конституциясы балар 1936 жылы 5 желтоқсанда КСРО кеңестерінің төтенше 8-ші съезі кеңес мемлекетінің жаңа негізгі заңы КСРО Конституциясын қабылдады.
Кеңес социалистік республикалар одағы балалар 1922-1991 жыл аралығында өмір сүрді. 69 жыл өмір сүрді. 1948 жылы Қазақстан кәсіподақтарының республикалық бірінші конференциясы өтті. Қазақ КСР 1920 жылы 26 тамызда құрылды. 11 сұрақ. Суретте көрсетілген киіз үйдің ағаш бөліктерін анықтаңыздар. Жауабы: оқ, кереге, шаңырақ. 12 сұрақ. Дала тұрғындарының ер балаға қатысты мұсылмандық салты. Бұл А нұсқасы сүндеттеу. Сурет бойынша қазақ халқының өмірлік кезеңдерге қатысты салттарына байланысты дұрыс дәйектерді анықтаңыздар. Бірінші. Жауабы: балалар тобынан ересек тобына өту. Бұл инициация ежелгі дәуірде болған. Бұл қате. Бала дүниеге келгеннен кейінгі алғашқы жораларды орындау. Бұл дұрыс. Бала дүниеге келгенде міндетті түрде жораларды біз орындаймыз. Үшінші, ол жора нәрестені бесікке салу. Шілдехана мен тұсаукесер тойын бір уақытта жасау, ол қате. Сондықтан нұсқасы дұрыс жауабы Е, екінші және үшінші жауабы. 14 сұрақ. Баланың дүниеге келуіне байланысты орындалатын алғашқы салттың түрі. Бұл жауабы бесікке салу. 15 сұрақ. Қоғамның барлық мүшесіне ұсынылатын мінез құлық жөн жоралардың атқаруынан көрінетін топтық тәжірибе. Жауабы дәстүр. Құрметті білім алушылар, сіздерге пайдалы болды деп есептеймін. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.